Онда. Рұқсат. Нөмір 1. Зерттелетін фонограмманың анықталған мәтіні. Компакт диск 100, 323, 50, 59, 20, MP4 дыбыстық файлда. Шамамен 0 секундтан басталады. 1 минут 0 секундта аяқталады. Ұзақтығы шамамен 1 минут 00 секунд. X, яғни Нұрқияс. Шетінен жүгіріп барып мылтығын ұстайын деді де, анау жұлып алды. Да. Мына жерде боғауыз сөздерді мен жіберіп отырамын. Құлап қалды, анау құлап қалды. X1. Ракош бар ғой. X ракош па? X1. Ха, М. X соның өзін, өзім де, мен де жүгірдім. И бір алдымнан бір қатын шығады ғой. X1. Ол негізі үшінші. X мен, менің балам, менің балам дейді. X2. А, иә. X кешірші, менің балам ол дейді. Де, ол сол қатынды ұстап алдым да. X1. Па, или ракош. Сол біреу артқы жақпен X. Сол қатынды мен ұстап аламын да, бүйтіп. Ах, боғауыз сөз. Боқтадым. Нах дедім. Балам менің, ол менің балам, менің туған балам. Нах. X1. Ана қызды былайынан ұстап алғансың ғой. X. Б. Боғауыз сөз өткізіп тура. X1. Я, сол. У, у. У деп отқанымыз дана. Келеді жанымыздағы. Навигатордың дауысы X, А. Түсініксіз. X, Равильдің өзі. Күлкі, түсініксіз. У, мен бәрін естіп отырмын. X, аузы. Ей, аузынан бұра ұрамын қазір. Фонограмма аяқталды. Келесі екінші зерттелетін фонограмма анықталған мәтіні. Компакт диск, 1003, 23, 51, 59, 21, MP4 дыбыстық файлда. Шамамен 0,1 секундтан кейін басталады, шамамен 1 минут 00 секунд кейін аяқталады. Ұзақтығы 59 секунд. X менің жан досым ол. Y жарайды, жан досың, маған ешкім емес қой ол. X саған ешкім емес енді. Түсініксіз. X1. Ей, анау Хабан ілесіп келе жатыр ма? Арлан. X2. Жоқ, келе жатқан жоқ. X1. А, X3. Қалып кетіпті ғой екеуі де. X1. Қабанды күт, ана Қабан жолды білмейді. Y. Қайда путевкаң? X. Путевка ол. X1. Равиль біледі ғой, бірақ жолды. Иә? X. Жоқ, білгенде жоқ. Күтейік. X1. Арлан, ананы күт. X1. Арлан. X3. Все, все. X. Сука. Боғауыз сөз. X3. Жоқ, просто интерес қуалап жүрдік қой біз. X. Сен, сен. Менің атым Шерзат. Звондадыңдар, звондадыңдар. X, а, 3 жоқ. X2. Братанға звондайық па? X. Жігітше, жігітше, говорите жігітше. X1. Жігітше, жүршей, братан. X2. Арланға звондай. Ой, братанға звондайық деді Арлан. Сосын звондадық, типа, айт. Айтайық та, мынау жақта шу болып жатыр дейді де, звондадық сізге. Сіз айттыңыз. X жігітше, X2 жігітше, X3 жігітше. Сізге мен даже Нұрқияс аға. Фонограмма аяқталды. Келесі үшінші зерттелетін компакт диск. 00 секунд, 1003, 23, 52, 59, 23, MP4 дыбыстық файлда. Шамамен 00 секунд кейін басталады, шамамен 1 минут 00 секунд кейін аяқталады. Ұзақтығы шамамен 1 минут 00 секунд. X 3. Братан деп обращение ұстадым ғой сізге. X. X1. Негізі бүгін попадать ететін. Нурик бұлар емес, аналар еді ғой. Шешесін негізі, иә? X. Енді болды, сен. Y. Қайсысы, мына арттағылар ма? X. Қойшы. Боғауыз сөз, родной, қойшы. Боғауыз сөз. X1. Келді ме? X3. Жоқ қой. X. Боғауыз сөз, шешеңді аузынан ұрайын, ұрып. X1. Мылтықты қалай алып шықты? Мен түсінбей қалдым. X1. Анау қашып кетті ғой негізі. X. Қашты, иә? X1. Нах. Y, сен жүгіріп барып ұстап алдың ғой. X, енді қарашы енді, Абзик, Абзик, қара енді сен. Сен түсініп тұрсың ба? Что почем? Біз Елдібайдан шықтық қой. X1, М, X, я, X1, аха. X, шыққан моментте ол шықпай жатсаң, тема болады. X1, хм, X, Нұрбол айтып отырды. X1, иә, иә. X, білесің ба? X1, иә, білемін, иә. X, братанның енді литературалық сөз, көтін айырып. X1, сосын ана Аза звондады, мен саған айттым, кеттік. X, сосын мен тұрдым да, ішіп отырдым да, мен Нұрбол қайда деп едім, кетіп қалды деді. Сол Нұрбол барды да, Нұрбол потом Шыңғысқа звондапты, осындай осындай жағдай болып жатыр. Мен жетіп қалдым. Фонограмма аяқталды. Келесі, номері 4, зерттелінетін фонограмманың анықталған мәтіні: компакт диск 1003 23 53 59 24 mp3 mp4 дыбысты файлда, шамамен 0,1 секунд кейін басталады, шамамен 1 минут 00 секунд кейін аяқталады, ұзақтығы шамамен 59 секунд. X, сосын біз кеттік. Кеттік, кеткеннен кейін дальше больше енді бля, өз өз өзімізбен ғой, тыныш жерде отыратын едік біз ше. X1, иә, иә, дальше больше акимат жаққа барып тұрамыз дегенбіз негізі. X, иә, боғауыз сөз, акимат жақтың алдында барып ішіп тастайықшы деген әңгіме болды ғой. X1, біраз болды ішпеген деген сияқты. X, дұрыс па? Иә, акиматтың алдында отырып ішпегенге біраз болды. Сол акиматтың алдында қаратай енді кеттік. Сонымен звондайды. X1, сол жаққа келіп, мен келсем, кипиш болып жатыр уже. Жоқ, асықпай. X, олар уже жан жағын бәрін шақырып алған ғой, көрдің ба? X1, X, жан жағын бәрін шақырып алған. X1, уже заттарды дайындап алған. X, иә, что там? Енді боғауыз сөз, біреу шақырса, еп твою, боғауыз сөз, затпен бармайтын шығарсың енді. Шешесін айтшы, а? Красиво тема ғой ол, боғауыз сөз. X1, иә, иә. X, біреу темаларды шақырады, сен затпен барасың, дұрыс па? Атта ат, атта базар жоқ. На, до конца аталмапты. Боғауыз сөз, енді айырылып қалды. Фонограмма аяқталды. Келесі. Номер 5, зерттелінетін фонограмманың анықталған мәтіні: компакт диск 1003 23 54 сызықша 59 30 mp4 дыбыстық файлда, шамамен 00 секунд кейін басталады, шамамен 59 секунд кейін аяқталады, ұзақтығы шамамен 59 секунд. X1, талып қалды нах, өздерінікін алып алды да енді мына, дұрыс па енді солардікі? X3, дұрыс емес қой. X2, жоқ, жоқ. X, аналарға, аналарға. X1, номер жоқ, иә, звондайтын, иә, ешкімде. X2, телефон. X1, қазір, тұра тұр. Шу. X1, не істеп отырсың? Шу. Y, саусағыңды тықта, құсып алсаңшы, соған құсасың, качать етеді. X1, X, X3, ау. X1, светтерді өшіріп тасташы. X, светті өшірші, иә. X3, все, все. X, телефон, телефонды қосайын, номерді, номер жазып алшы. X3, жазып алшы. X, елка. X2, ау, брат. Фонограмма аяқталды. Номер алтыншы, зерттелетін фонограмманың анықталған мәтінін: компакт диск 1003 23 55 сызықша 59 31 mp4 дыбыстық файлда, шамамен 02 секунд кейін басталады, шамамен 1 минут 00 секунд кейін аяқталады, ұзақтығы шамамен 58 секунд. X, паника, паника, паника етпеңдерші нах, иә. X1, иә. X, жек көремін паниканы ше. X1, спокойно. X2, е, жоқ, нормально. X1, боғауыз сөз, паника ұстап жатыр нах. X, боғауыз сөз, паника болып жатыр. X1, боғауыз сөз, паника ұстап жатыр. Пен аза. X 705, X2 705, X 676, X2, X1, есікті жапшы нах. X 72 70. X2, звондай берейін ба? X, WhatsAppпен звонда. Есіктің тарсылына ұқсас дыбыс. X2, WhatsAppпен ба? X, аха. Әуеннің дыбысы. Шу, түсініксіз. X, немене дейді аналар? X2, брат. Түсініксіз. X3, шошып кеттім ғой, ё-моё. X2, сос, сос, это служба поддержки. X өшіп тұр. X1, Арлан, елка, ауыздарыңнан ештеңе шығып кетіп жүрмесін. Жарайды ма? X2, жоқ, братан. X1, вообще көрмедіңдер, вообще ештеңені. Фонограмма аяқталды. Нөмірі жетінші зерттелінетін фонограмманың анықталған мәтіні. Компакт диск 1003 2356 сызықша 5932 MP4 дыбыстық файлда. Шамамен 0,2 секунд кейін басталады, шамамен 59 секунд кейін аяқталады. Ұзақтығы шамамен 57 секунд. X1, өшіріп тастадың ба? X2, иә, өшіріп тастадым. Түсініксіз. X2, сен де ұстап жатыр ма сеть? Y, жоқ, сеть ұстап жатқан жоқ мына жерде. X2, сол Билайн сеть. X1, ана печкаңды өшіре саласың ғой деймін. X3, сеть бар ғой. X1, көтеріп жатыр арақты. Y, қумаш Абзал. X, мен тендерден путевка ұтып алдым. X1, Грузияға кеттік, Грузияға. Y, Грузияда депорт қой. X1, путевка ұтып алып, Y, Грузияға кіргізбейді. X1, депорт? Неге депорт? 7 жылға ма? Y, жоқ, 3 жылға, ой, 3 айға. X1, Россияға кетеміз онда. X, осы жерде не алып негізі ше? Y, а? X, в общем, білмейді ол. X3, X3, диктуй. X2, 705, Y, X2, 676, Y, X2, 72, 70. X1, виза. X, жоқ, ей, боғауыз сөз, анау больничный, больничный. Y, күлкі. X1, жоқ, больничный неде, декретный, түсініксіз. Y, свободный. X, я болса декретныйға. X3, X3, по-другому. Жөтел естіледі. X, алмайсың ғой сен оны. Y, ха ха. X, декретныйға. Фонограмма аяқталды. Келесі. Номері 8 зерттелінетін фонограмманың анықталған мәтіні. Компакт диск 1003 2357 сызықша 59 33 MP4 дыбыстық файлда. Шамамен 0,1 секунд кейін басталады, шамамен 1 минут 00 секунд кейін аяқталады. Ұзақтығы шамамен 59 секунд. X, Арлан, айдашы деймін, айдашы, или Айлан, айдашы. X1, сол қай жаққа жоқ болып кетті? X2, 705 676 702 70. X1, мына Мадияр, Мадилар бірдеңе мутить етіп жатыр ғой деймін, по-моему. Ұстап алып ше. X3, 72. X2, 72 70. Әуеннің дыбысы естіледі. X1, не дейсіз? Ұсталсақ, не дейміз? X2, там от гольфа валяются, кстати, ключи. X1, а. X2, там от гольфа ключи валяются и от кого-то дома. X, это не наша. Y, где? X1, кімдікі? Y, где ключи? X2, там в этом, ну, где вот была эта тема, вот там. X, ёп, боғауыз сөз, мать, Равильдікі ғой ол. X1, гольфтікі, X, Равильдікі, X1, ба, Y, случайно не мои? X, а, машинанікі ма? X1, машинанікі, X2, машинанікі е от дома. X1, гольфтің кілті деп жатыр. Y, от дома? X2, и от дома чьи-то ключи-то валяются с ним, с синим домофоном. X1, менің кілтім қалтамда. Y, боғауыз сөз, X, менің ештеңем түсіп қалмаппын ма? Мен төбелесіп жатыр едім, бір телефон жатыр екен. X1, ол телефон кімде? Азамат алып алды, аналардың бір телефонын өшіп. Фонограмма аяқталды. Нөмірі тоғызыншы зерттелінетін фонограмманың анықталған мәтіні. Компакт диск 1003 2358 сызықша 59 34 MP4 дыбыстық файлда. Шамамен 0,1 секунд кейін басталады, шамамен 59 секунд кейін аяқталады. Ұзақтығы шамамен 57 секунд. Шамамен 1 минут 00 секунд кейін аяқталады. Ұзақтығы шамамен 59 секунд. X1. Асека. Ана жақта бағана жоғары көтеріліп бара жатып, мына жерде астау бар ғой, сол жақта көрсетіпті. Мыналардың бір телефоны менде кетіп қалыпты ғой. Мына өшір, ей. X менде кетіп қалған емес. Ол боғауыз сөз, яғни алып кеткен ғой, синонимі сөздің. Алып кеткен ғой оны. X1. Мен көрдім, мен оны. Соны Азамат алып алды, иә? Азамат алып алды соны. X. Боғауыз сөз. Не үшін нужен деді мен оны шешең. X2. Сим-карту вытащите. Y вообще жоқ қой. Y, а, X2 алмай жатыр ма? Жөтел. X2. Они, походу, на уехали. Солдат сайға. X1. Арлан. X3. Ау. X1. Ертең сен не істейсің? X3. Батямен шығамын ғой мен ертең, братан. X. Боғауыз сөз. Боғауыз сөз. Яғни мен синоним айтуға мәжбүрмін. Жаман ұрдың ғой, секіріп келді де. X1. Сол боғауыз сөз тарс еткізеді ғой. X. Сол боғауыз сөз. X2. Там четверо бегали, в шоке, один этот. X3. Қан бәрі. X1. Сол ғой, боғауыз сөз. X2. Сол қан, қан. Но еще один губа вот такая, короче, типа, X1. Боғауыз сөз секеңдеп жүр ғой. X2. А, X секеңдеп жүр. X1. Сука, шатыры тайып кетті ғой. Фонограмма аяқталды. Он, нөмірі 13 зерттелінетін фонограмманың анықталған мәтіні. Компакт диск 1003 23 59 сызықша 59 35 MP4 дыбыстық файлда. Шамамен 00 секунд кейін басталады, шамамен 1 минут 00 секунд кейін аяқталады. Ұзақтығы шамамен 1 минут 00 секунд. X1 боец ұқсап. X3 міне тұр ғой мыналар. X1 ана Азамат мутить етіп жатыр теманы бірдеңе. X жоқ, ей, мынау екінші машина дұрыс емес машина. X2 Субару жоқ, Hyundai. X1 Мадидікі емес па? Мадидікі емес пе? X2 төбелесіп жатыр ма? Жоқ, тіресіп жатыр. X1 тыш. X3 не істейін? Y бармай ақ қойыңдар. X айнал, айнал. X3 айнала берейін ба? X айнала бер. X1 Мадидікі емес пе? X білмеймін, шешең. X1 ана осындаймен жүруші еді ғой. Y X1 Мәдиші түсініксіз. X ей, болды, болды. X1 Мәдиші, Мәди осындаймен жүруші еді ғой. X2 Hyundai. X3 Грета ма, сондай бір бәле ғой. Артынан келіп тоқтайын ба, братан? X1 ақырын жүр. X3 арғы жаққа өте берейін бе? А? X2 Шыңғыс ана қабамен тіресіп жатыр ау, гольфпен. Қабанмен тіресіп жатыр. X1 кім тіресіп жатыр? X2 қабанмен. X1 е, е, че там, не болып жатыр? Алыстағы түсініксіз сөздер. X1 не болып жатыр? Не болып жатыр, Ракош? Y. Нұрқияс боғауыз сөз. Фонограмма аяқталды. Нөмір 11 зерттелетін фонограмманың анықталған мәтіні. Компакт диск 1004 40 сызықша 59 36 MP4 дыбыстық файлда. Шамамен 0,2 секунд кейін басталады, шамамен 10 секунд кейін аяқталады. Ұзақтығы шамамен 0,8 секунд. Y сен айғайладың ба? X4 иә, боғауыз сөз болып жатыр. X3 пойдем выйдем. X1 есікті жапшы, мына артқы есікті. Фонограмма аяқталды. Келесі номер 12 зерттелетін фонограмманың анықталған мәтіні. Компакт диск 1004 303 сызықша 59 37 MP4 дыбыстық файлда. Шамамен 00 секунд кейін басталады, шамамен 1 минут 00 секунд кейін аяқталады. Ұзақтығы шамамен 1 минут 00 секунд. Y1 пожалуйста, қойшы, жаным. Мен айтып кетейін, Y1 деп өткен Нұрбекова Эльмира. X5 Равиль Сакеев. Боғауыз сөз, шешеңді боғауыз сөз. Фу, Нұрбол, братан, сен ана Шыңғыс үшін базар еттің ғой маған. Дұрыс па, иә? X6, жоқ, бауырым, ол саған не істеп қойды? Бұл жерде X6 деп отқан Нұрбол деп пайымдадық. X5 Боғауыз сөз, нах, братан, нах. X6, бәрін объяснить етші, обосновать етші, не істеп қойды? X5, мен сөйлесемін деп айтсам, Y1, успокойтесь. X6, саған не істеп қойды, бауырым? Y1, болды, болды, қойыңдаршы. X5, ей, боғауыз сөз, үндемей тұра тұршы. Сен, иә, мен мамаммен сөйлесіп жатырмын. X6, обосновать етші. X5, мен ол, боғауыз сөз, братан, мен айтамын. Боғауыз сөз. X6, обосновать ет, нах. X3, братандар арғы жаққа барып тұрып қалды ма? X2, әне жүр қабанмен. X3, қабанмен кетті ма? X5, иә, боғауыз сөз бол, боғауыз сөз жаман болып жатыр. В общем, дос, мынау не өліп қалды деді ма, не айтты? Шешеңді, боғауыз сөз, боғауыз сөз, жүрші, нах, сотталсақ, сотталып кетейік. Шешесін, боғауыз сөз, нах. X3, нормально деп тұр еді ғой. X5, маған бір ауыз мынаны, боғауыз сөз, мен, братан, мен ана, мен саған айтайыншы. Y1, нормально болады. X5, дос, мен ана Шыңғысты бар ғой, бір жерін, боғауыз сөз, мен айт, мен саған айтайын. Маған, боғауыз сөз, ей, мен мамамен сөйлесіп жатырмын, қойшы десем, е, боғауыз сөз, анау мынау деп тұр ғой маған. Долбоеб, мал ма, айтшы, нах. Фонограмма аяқталды. Номері үшінші зерттелетін фонограмманың анықталған мәтіні. Компакт диск 1004 304 сызықша 5938 MP4 дыбыстық файлда. Шамамен 00 секунд кейін басталады, шамамен 1 минут 00 секунд кейін аяқталады. Ұзақтығы шамамен 1 минут 00 секунд. X2, қазір, братан, ана жақта мынаны қазір қалдырамыз машинаны, Нұрқияс аға. X5, қайда? Нұрқияс қайда, ей? X2, машинада. X3, мына машинада келе жатыр, қабанда келе жатыр. X5, боғауыз сөз, тоқташы, ана бір жерін шығарамын. Шыңғыс, шешеңді. X2, қазір ана жақта, братан, ана жақта күтіп жатыр ғой просто. X5, боғауыз сөз бар ғой, боғауыз сөз, е, жаным, мен қоям, мен қоям, иә, бірақ сен, мен саған, навигатордың дауысы шығады. X5, араласпашы. X3, Нивадан. X5, жаным, мен саған айтайыншы, болды, араласпа деймін ба, мен саған араласпа деймін бе, араласпа сен, жарайды ма? Y1, үнсіз, түсініксіз. X5, когда я говорю тебе, маған араласпа деп, араласпа, жарайды ма? Ты понимаешь, да? Мен саған араласпа, тып тыныш отыр ба, отыр бар деймін ғой, тып тыныш отыр, болды. Сен мені ажыратпашы бәрімен. Түсініксіз. X5, нервыма тиме. X6, тиран екенсің ғой кәдімгідей, иә, тиран екенсің сен кәдімгідей, иә, боғауыз бол. Фонограмма аяқталды. Номері 14 зерттелетін фонограмманың анықталған мәтіні. Компакт диск 1004 003 005 сызықша 5939 MP4 дыбыстық файл. Шамамен 00 секунд кейін басталады, шамамен 1 минут 00 секунд кейін аяқталады. X5, ашшы мынаны. Y1, X5, а, мен саған ұрсам немесе мына жақтан шықсаң, қазір мен саған ұрсамын. Жігітше айтып тұрмын мен саған. Отыр осы жерде. Есіктің тарсылына ұқсас дыбыс шығады. X2, боғауыз сөз. Жаман болып жатыр ғой, боғауыз сөз. Y1, боғауыз сөз, да? X2, әрекеттері болып жатыр ғой, күлкі. X2, ау, Y1, боғауыз сөз, да? X2, нет, ну, нас позвали, мы приехали. X3, сөз, через 2 года женюсь, нах, вообще дома сидеть буду. Y1, боғауыз сөз, если вы, что за, я на вашем месте бы, на, боғауыз сөз, сюда приехала. X2, жоқ, нам братан позвонил, и мы не знали эту тему. X3, жоқ, просто братан звондады. Y1, нахер вам это надо было? X2, а вы там были, когда дрались все? А вы там были, когда дрались все? Y1, да. X2, а кто ствол двустволку достал? Y1, какой-то мужик, короче. X2 из них или Y1 их? X3 из наших или не из наших? Y1 не из наших, не из наших. Не-не, из наших вообще не было. X2 боғауыз, это двустволка где? Y1 там где-то валяется. X3 магазин жақта ма? Y1 иә. X3 лақтырып жіберді, иә, просто. Y1 хм. X3 боғауыз сөз анау. Y1, короче, он достал эту ду, фонограмма аяқталды. Номер 17 зерттелетін фонограмманың анықталған мәтіні. Компакт диск 140008 сызықша 5954 MP4 дыбыстық файл. Шамамен 00 секунд кейін басталады, шамамен 1 минут 00 секунд кейін аяқталады. Ұзақтығы шамамен 1 минут 00 секунд. Y1 с толку целился на нас типа. Шешесін, боғауыз, кім не депші, короче. X2, ну, Y1. И тут все, толпа налетела, короче, вот. X3, ну, по сути, боғауыз, картина-то, да? Двое лежат на полу, нету на боғауыз никого. Y1. Боғауыз, реально, да? Так посудить, если, да? X2. Мы приехали, приехали же туда. Y1. Но на самом деле, короче, они вначале стояли толпой, мы подъехали к магазину, люди стояли, пацаны стояли толпой возле магазина. X, хм, X2. Вы на кабане приехали? Y1. Да, на кабане мы подъехали, две машины мы подъехали, короче. Они стоят толпой там, что-то сөйлесіп жатыр, анау, мынау. Мы, получается, с подругой с моей зашли в магазин. Так, я говорю, темекі сатыңызшы. А он такой стоит, и все, шығыңдар, шығыңдар, мен қазір пистолет алып шығамын дейді де. Мы такие не понимаем. Ладно дедік те, шығып кеттік енді. Может, ана кісілерге бірдеңке, может, они напали на него, может. Сондай жағдай болып жатқан шығар деп шықтық. Фонограмма аяқталды. Номер 18 зерттелетін фонограмманың анықталған мәтіні. Компакт диск 1004 309 59 43 MP4 дыбыстық файл. Шамамен 0,2 секунд кейін басталады, шамамен 58 секунд кейін аяқталады. Ұзақтығы шамамен 56 секунд. Y1. Стояли, короче, и тут бір кезек қарасақ, короче, ана кісі именно, магазиндегі кісі, который в магазине. X3 кісі дегенде ол бала ғой, жас бала. Y1, иә, иә, ол жоқ. X3, он бордовый, да, кофте? Y, а, X2 жоқ. Y1 жоқ, ол үлкен кісі. X2, кассир, брат, дядька. Y1 кассир, X2, аха. Y1 кассир, дядька. X2, такой пухленький чуть-чуть. Y1, да-да. Ол шықты да, короче, бүйтіп, е, шешесін, боғауыз, қазір барлықтарыңды атамын, боғауыз дейді де. И біздікілер уже, е, в смысле атсаң, ата бер, давай, аға, ата ғой, давай, без проблем деді де. И мы стоим такие, боғауыз, нифига себе деп. Но он такой, қазір атам, атам. И тут раз толпа так разбежалась, прикинь, разбегается. Телефонның сигналына ұқсас дыбыс, Y1. И тут хрен пойми, блин. Боғауыз, кто-то выбегает, короче, ана мылтықпен шығады, атады ше, екі рет аспанға атады. Қазір, секунду, алло, ау, алыстағы түсініксіз сөздер, Y1. Аха. Келесі 19-шы зерттелетін фонограмманың анықталған мәтіні. Компакт диск 140010 сызықша 5944 MP4 дыбыстық файл. Шамамен 00 секунд кейін басталады, шамамен 58 секунд кейін аяқталады. Ұзақтығы шамамен 58 секунд. Y1 телефонмен сөйлес. Барайын ба сол жаққа? Y2 жоқ, жоқ, отыра бер. Алыстағы түсініксіз сөздер. Y1 аха. Е, ананы жіберші бері қарай. Алыстағы түсініксіз сөздер. Y1 кімге? Алыстағы түсініксіз сөздер. Y1 менттарға. Боғауыз сөз. Енді қазір түннің бір уақытында мен ана кісіні оята алмаймын ғой. Алыстағы түсініксіз сөздер. Y1 ұйықтап жатқан шығар енді. 12-ден уже кетті ғой, а? Алыстағы түсініксіз сөздер. Y1 шығып айт, алып кете салайын ба? Шықпа деді ғой маған. Боғауыз сөз. X3 отыра беріңіз, отыра беріңіз. X2 боғауыз сөз, тәте, отыра беріңіз. Боғауыз, қазір ана жақта еще хуже болса. Y1 Боғауыз сөз. Давай, қазір мен шыға саламын, давай. Алыстағы түсініксіз сөздер. X2. Тәте, қоя салыңыз, қазір шатыры наоборот таяды. X3. Лучше. Y1. Да нет, господи, я ментов не боюсь. X2. Это менты, что ли? Y1. Да, обычно менттар ғой. X3. Идем. Боғауыз сөз. Біз де шығайық енді. Боғауыз сөз. Не, отырамыз ба? Фонограмма аяқталды. Нөмірі 20 зерттелетін фонограмманың анықталған мәтіні. Компакт диск 1004 0201 сызықша 5945 MP4 дыбыстық файл. Шамамен 00 секунд кейін басталады, шамамен 59 секунд кейін аяқталады. Ұзақтығы шамамен 59 секунд. X2. Я сейчас тебе все приеду, объясню. Подожди меня, пожалуйста. Есіктің тарсылына ұқсас дыбыс шығады. Кідіріс. X2. В натуре скажи так. Есіктің тарсылына ұқсас дыбыс. X2. Просто скажи, если начнут меня. Боғауыз сөз. X3. Ау, көке. 21-ші зерттелетін фонограмма анықталған мәтіні. Компакт диск 1004 02 02 59 46 MP4 дыбыстық файл. Шамамен 02 секунд кейін басталады, шамамен 59 секунд кейін аяқталады. Ұзақтығы шамамен 57 секунд. X3. Ау, X7. Кто знает про это видео? X3 никто. X7 вообще никто не знает. X3. Ну, вообще-то никто не болғанда, она знает, дочка, дядя Агита. И это видео біздің балалар көрді. Но это они через ее телефон. Она только мне и елке скинула. X7. Не понял. Что говоришь? X3. Она только мне и елке скинула. X7. Вообще не вздумайте кому-нибудь скидывать это видео. X3. Нет, нет, нет. X7. Давай. X2. Нуркияс. X3. Боғауыз, не знаю. X2. Он зашел туда, боғауыз, что-то Нуркияс ағаны вытащим, и тут выходит русский, боғауыз говорит, X3. Алло, Шыңғыс аға, вы в РУВД, да? А, Нұрқияс ағалармен ба? А, сөйлесу керек еді сізбен. Просто возможность болып тұрса сізде. Фонограмма аяқталды. Номер 2 зерттелетін фонограмманың анықталған мәтіні. Компакт диск 1004 02 03 59 47 MP4 дыбыстық файл. Шамамен 00 секунд кейін басталады, шамамен 0, шамамен 59 секунд кейін аяқталады. Ұзақтығы шамамен 59 секунд. X3. Вот, я вот сейчас за машину на хутор приехал. С елкой, дос, елка бар. Ой, біздің өзіміздің елка ше. Все, давайте, он 5 минутта боламын. Братан, вообще теңге жоқ, голяк. Да-да, давайте, онда қазір три семеркаға кіріп келемін. Две воды 0,5, да? Все, все. X2. Где? X3. Боғауыз, это пасут они, гондоны. X2. Где он? X3. Наркология. X2. Да, он трех этих. X3 телок, X3 прошмандовок. Одна. Боғауыз, Чингиз Агашку 0424 он приехал. X3. Да? X2. Да, вот так останавливаюсь. Я говорю: салам алейкум. Чингиз аға, қалайсың? Арлашка где? Я говорю: братан, он мне, это там, говорю, уехала. Он так стоит нормально, все говорит. Я говорю: да. Что говорит? Боғауыз. Я говорю, боғауыз. Мы с Нуркиясом. Нуркияс где? Я говорю, там внутри. Ага, ладно. Фонограмма аяқталды. Номер 22 зерттелетін фонограмманың анықталған мәтіні. Компакт диск 1004 02 05 59 49 MP4 дыбыстық файл. Шамамен 00 секунд кейін басталады, шамамен 59 секунд кейін аяқталады. Ұзақтығы 59 секунд. X2. Он вообще боғауыз говорит, общаюсь, общаюсь. X3. Чыңғыс аға тоже сказал. Ареке говорит, батяңа звонда. Зашел, стоял же, батяңа звондадың ба? Он чисто один вопрос дядя. Батя звонил, и все. Их, он чисто меня батяма сеніп алды да олар. X2, кто позвонил? X3, что? X2, Шыңғыс Ағашку. X3, я вообще в ахуе. То, что пахан приехал, но боғауыз на удивление не ругался. Я думал, сейчас ругаться будет. X2, да, понимаем. То, что мы, то, что не мы это, Боғауыз на такое не способны. X3. Боғауыз, чисто у меня вот так духу не хватило лично. X2. Братаны, пьяные все. Боғауыз, пойми, что они делают. Этот русский же говорит, что это говорит. Нұрқияс говорит, Нұрқияс. X3. И өздері они, если так подумать, реально, они допрыгались уже. X2. Уже чаша переполнена. Фонограмма аяқталды. Жинақталған бөлім. Бірнеше рет аудитті тыңдау арқылы номері 1 мен сызықша 23 зерттелетін фонограммалардың компакт диск толық сөзбе-сөз мәтінін анықталды. Олар қорытындының 3.3 тарауында көрсетілген. Екінші, жүргізілген инструменталдық және аудитивті лингвистикалық талдау нәтижесінде мыналар анықталды. Номер 1 мен сызықша 23 зерттелетін фонограммаларда компакт диск өлшем аппаратурасының сезімталдығы шекарасында монтаж деп күдіктелетін іздер табылған жоқ. Қорытындылар. 1 мен 23 зерттелетін фонограмманың компакт диск толық сөзбе-сөз мәтіні қорытындының 3.3 тарауында көрсетілген. 24 1 мен 23 зерттелетін фонограммаларының компакт диск өлшем аппаратурасының сезімталдығы шекарасында монтаж деп күдіктелетін іздер табылған жоқ. Сарапшылар Байсариева, Сәуленбекова. Осымен бітті, құрметті сот. Жақсы. Жалғастыра беріңіз өтініш хаттарыңызды. Сұрақтар бола ма? Осы бойынша? Иә, осы. Жақсы, қойыңыз. Кімге? Сотталушыларға. Кімге? Ильясовқа бірінші сұрақ. Өткен кешегі сұрақтарыңызды қайталаудың Жоқ, қажеті кешегі жоқ. емес, басқа сұрақтар. Жақсы, отырып қоя беріңіз. Айта қойыңызшы, мына Прада көлігіне қандай, жаңағы, қалай отырдыңыз? Кім бірінші отырды? Сіз Білмеймін қай оны. сәтте отырдыңыз? Білмеймін Мына оны. Жаңа жарияланған фонограммаға сәйкес бірінші сіз отырдыңыз да, қасыңызда кім отырды? Өзіңізбен пайымдауға қажет жоқ. Өзіңіз қорытынды жасап отырсыз, бірінші болып отыр. Ол білмеймін деп отыр, сіз Жақсы. өзіңіз қорытынды жасап отырыңыз. Кім отырды? Сіз қай сәтте отырдыңыз, кіммен отырдыңыз? Білмеймін деп жауап бердім ғой. Келесі сұрағыңыз. Қасыңызда қыз болды ма отырғанда? Білмеймін. А, Дана болды, иә, Дана отырды ғой. Оқып берді ғой бағана. Так, сосын мына сіз жаңа қандай сөздер айттыңыз, сіз өзіңізді жаңа танып тұрсыз ба? Осы мәтінде? Кеше жауап бергенмін. Кешегі жарияланған неден танып отырсыз ғой, да? Кеше таныдыңыз. Енді мына дальше больше деген сөздерді қалай түсіндіре аласыз? Не деген ол сөз? Дальше больше деген. Оны білмеймін оны. Білмейсіз. Түсіндіре алмаймын. Жақсы. Келесі сұрақ Шынасылға. Жақсы, қойыңыз. Абзал, Шынасыл, айта қойыңызшы, мына Арланды ескертіп отырсыз, ауыздарыңыздан ештеңе шығып жүрмесін. Сол не туралы айттыңыз? Сол болған оқиға жайлы айтқам. Ол жаңа Арлан деген жігіт не біледі? Нені? Сол өздерін барып көргендерін айтты ғой бізге. Сол жайлы айтқам ғой. Одан артық сіз оқиға туралы оларға бірдеме айттыңыз ба? Жоқ, айтқан жоқпын. Вообще ештеңе көрмедіңдер деген сөз. Сол өздерін көріп келгендерін айтты ғой, соны айттым мен, ешкімге айтпаңдар деп. Сосын мында ұсталсақ не дейміз деген. Сонда сол кезде сізде бір келісім жасау ниетіңіз болды ма? Кім не айтатын? Ол айтқан есімде жоқ, ондай келісім ештеңе болған жоқ бізде. Енді ұсталсақ не дейміз деген ол кімге айтып жатсыз? Сол кезде кім отырды машинада? Оны есімде жоқ, білмеймін. Негізі Прадада кіммен отырдыңыз? Сол Арлан, Юлдаш, мен, Так, Ильяс Арлан. Нұрқияс, Жақсыгелді Дана. Так. Бесеуміз отырдық. Кішкене не еді? Арлан дейсіз ба? Кім Иә. отырды? Арлан да? Арлан фамилиясы қалай? Кеше айтып өтіп едім ғой, бұл Жоқ, фамилиясы қалай, Арлан? Оны білмедім фамилиясын. Арлан, Юлдаш, сосын? Жақсы келді, Дана, Ильяс, Нұрқияс, мен. Дана, Нұрқияс. Содан кейін сіз түсіп кет, түскеннен кейін кім қалды машинада? Оны есімде жоқ. Сіз кіммен түсіп кеттіңіз? Ол да есімде жоқ. Мен машинеге қалай, кім кім бірінші отырды, мен қалай отырдым, ол есімде жоқ. Сосын мында айтасыз, жаңа телефон туралы жаңа жарияланды, мен көрдім, Азамат алды дейсіз. Иә, біз анау бағанағы «Три семерки» магазинінен шығып, жоғары көтеріп бара жатқан кезде, біз трассаның бойында «Астау» деген магазин бар, соның қасынан өтіп бара жатқан кезде гольфтің ішінде Азамат маған телефон көрсетті, осы осындай телефон тауып алдым деп. Соны көргенімді айтқанмын ғой. Азамат ол телефон туралы сізге бірдеме түсіндірді ме? Айтты. Жоқ, ал магазин жақта бір телефон жатыр екен, кімдікі екен мына деді. Соны мен мән берген жоқпын. Жақсы. Келесі сұрақ Сакиевке. Қойыңыз. Сакиев, Толыш Сакиев, айта қойыңызшы, мына Прадоға қай сәтте міндіңіз, отырдыңыз, қай кіммен? Мен қайтатын кезде.